Электронды темекі қаншалықты зиянды? Оның ағзаға келтірер залалы қандай? Вейптен болар қауіп жайында наркологиялық диспансердің маманы айтып берді. Вейптер мен басқа да электронды темекілер буды тыныс алу жолымен өкпеге жеткізетін құрылғы. Көп адам қазір бұны кәдімгі темекін алмастыруға қабілетті, қауіпсіз нұсқа ретінде көреді. Электронды темекілердің пішіндері мен дәмдері әртүрлі, сонымен қатар олардың иісі де жағымды. Сондықтан бұлар тұтынушылар бұл темекіні қауіпсіз санап, түтіндету әдетін жалғастырады. Алайда олар қателеседі, егер өндіруші вейпте никотин жоқ деп сендірсе де, оның құрамында темекі шегудің жоғары жиілігіне байланысты, денсаулыққа одан бетер қатты соққы беретін заттар бар. В этих устройствах находятся такие вещества, как покрытие. Вейп ағылшын тілінен аударғанда тосап деген мағынаны білдіреді. Электронды темекілердің құрамында акролеин, диацетил, форматегид сияқты заттар бар. Бұл заттар құрылғының ішінде 300 градусқа дейін қызады. Акролеин болса 50 градусқа жеткенде қызып, канцерогендер бөле бастайды. Бұл зат жәндіктерден құтылу үшін өсімдіктерге ғана қолданылу керек. Айтпағым, бұл заттарды уға теңеуге болады. Вейп тұтынушысы өзі байқамаса да өкпеге тараған бу миға бірер секунд ішінде жетіп ағзаға кері әсер береді. Үздіксіз жарнама мен маркетинг не десе де, темекі шегудің қауіпсіз нұсқалары жоқ. Бұны естен шығармау керек. Бүгінде әсіресе жастар арасында вейп шегу трендке айналғандай. Ароматические добавки, которые всем кажутся безобидными, несут большой. Қазір бұл жасөспірімдер арасында жиі тараған мәселе деуге болады. Өйткені жарнама көп. Жарнамаларда вейпті заманауи құрылғы деп таныстырады. Өз қатарынан қалып қоймауым керек деп жас балалар өзгелерден қайталай бастайды. Егер кәдімгі темекіні адам 3 минут шегетін болса, бұл құрылғылар адамдардың қолына мүлдем түспейді. Яғни адамдар электронды темекіге кем дегенде 20-30 минутын жұмсайды. Жай әңгімелесіп тұрғанда, жастар мектепке бара жатқанда тіпті үзіліс кезінде де шегетінін көреміз. Темекі тәуелділігінен арылудың жалғыз жолы одан бір жолата бас тарту. Себебі қарапайым темекіден кейін электронды темекі қолданып, немесе сиқырлы күші бар дәрі сияқты басқа оңай жолдарды іздеу өзін өзі алдау ғана болып табылады. Жаман әдеттен құтылу өз тәуелділігін мойындап, одан арылуға шын ниеттенген кез келген адамның қолынан келеді. Ақнұр Мұзатаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-арна.